Өңірде қайыртпай кеткен қашаған атты облыстық жас ақындар айтысы өтті. Додада мектеп оқушыларымен қатар Алматы, Астана, Орал қаласында білім алып жүрген маңғыстаулық жас ақындар да бақ сынады. Рухани шараның өтуіне облыстық білім басқармасы ұйытқы болды. Тақырыпты әріптесім Жансай Оразбай тарқатады. Мұнайлылық Әмірхан Диконовтың қазақтың киелі қара домбырасын қолына ұстап айтысқа шығып жүргеніне 3 жылдан асқан. Осы уақыттар алғанда түрлі аудандық ақындар айтысына қатысып жүлделі орындар алып жүр. Жас ақын бүгінгі сөз бәйгесінде ақтаулық Ермхан Тілеубекпен жұптасып алғаш боп сөз бастады. Қарсыластар өте кереметтей дайындалып келген. Барлығы суырып салмалығы барлығы мықты. Және бірінші бастаған өзім бастап бердім айтысты. Сосын бұған дейін көптеген аудандық облыстық айтыстарға шығып жүрмін. 10 жастарымнан бастап айтыс деген өнерге бет бұрғам. Болашақта жоспарлар көп, айтысқа шығам деген, мықты ақын болам деген. Тағы осындай айтыстар болып жатса, қатысамыз. Айтыскер ақын және де қазақ тілі қазақ әдебиеті мұғалім болам. Айтысқа жанары ұшқын шашқан 14-29 жас аралығындағы 14 ақын қатысты. 7 жұп сынға түсіп тартысты өнер көрсетті. Доданың мақсаты дарындыларды анықтап шығармашылық қабілетін дамыту, тілді құрметтеп, отансүйгіштікке тәрбиелеу, шешендік өнерге баулу дейді ұйымдастырушылар. Осы қазіргі ұлттық құндылықтарды насихаттайтын өлең жырмен төгілген ақын жырауларымыздың да осы үлкен тұлғаларымыздың жырларын паш ететін біздің жас ақындарымыз мектептерде де бар. Мына батыс Қазақстанның батыс өңірінде ары қарай шабыттап республикалық көлемде осы шараны біз көтермекшіміз. Біздің енді білім беру ұйымдарында жалпы осы Қашаған Күржіманұлының өлең жырларын, яғни өзіне тәрбиелік мәні бар өлеңдерменен жыр төкпе ақындарымыз шығып келе жатыр. Осы орайда біз облыстық деңгейге көтеріп ұйымдастырып жатырмыз бірінші рет. Қайыртпай кеткен қашаған атты айтысқа қатысушыларға Меліс Қосынбаев бастаған қазылар алқасы баға берді. Дүбірлі додада ақындар арасында жарасымды әзіл қалжың мен орамды ой айтылды. Айтыскерлер өнер сүйер қауымды бір серпілтіп тастады. Сайыс қорытындысы бойынша жаңаөзендік Серікбол Базылбек, ақтаулық Бейбіт Байжігіт, мұнайлық Мейірбек Саламатов үшінші орын иеленді. Ал Нұрсұлтан Оңғарбаев пен Жанболат Әлиевке екінші орын бұйырды. Сөз бәйгесінде Рамазан Тезекбаев бірінші орынмен марапатталды. Бас жүлдені ақтаулық Дәулет Сардар жеңіп алды. Жансай Оразбай, Ролан Әметұлы, Дидар.